Былтыр букмекерлік компаниялар 80 миллиард теңге олжалаған. Бұл алдыңғы жылдан 6 есе көп табыс. Өкінішке қарай, арана ашылған бизнесті бұғаттау мүмкін болмай тұр. Пандемия кезінде құмар ойынға қызығушылар саны артқан, ал құзырлы министрліктен нақты әрекет жоқ. Есімін жасырған елордалық тұрғын қиын қыстау кезеңде букмекерлік кеңседен көмек іздеген. Бірде сәтті, бірде сәтсіз, әйтеуір сол бір қызығушылығы қалай дағдыға айналып кеткенін өзі білмей қалды. Онлайн казиноның опық жегіздерін кеште болса түсінді. Қазір наркологиялық орталықта емделіп жатыр. Проблемалардың басынан емес, білмеймін енді, таудан да өсіп кеткендей болды. Туысқандарының бәрі шашады менен деп айта аламын. Араласпай кетті. Ешкім ешқандай жолда жұмысымнан айырылдым, үйімнен айырылдым, көлігімнен айырылдым. Бүкіл жағдайымның бәрі жаман емес, жоқ деп айтуға болады. Далада қалған кезімде болды. Баратын жерім болған жоқ. Жаңа сіз оның алдында сұрап айттыңыз ғой, суицид деп. Сондай ойларға келдім. Өкініштен өзі көртенген келіншектің ой өзгерген. Жарты жыл бойы мамандардың жіті бақылауында, бірақ оны толық аяқты деуге келмейді. Себебі ойын құмарлар әдетте өз әлсіздігін дерт деп санамайды. Есть вот несколько стадий у игры, у игромана вообще. Ойын құмарлықтың бірнеше деңгейі бар. Бәрі құрдымға кеткенін біле тұра ойнау ең сұмдығы. Алған несиеде есеп жоқ. Туыстарында қарызға батырғандар көп. Олар қайда барарын білмейді. Ойынды қойғысы келсе де қоя алмайды. Сол кезде тығырықтан шығар жол өз-өзіне қол сұғу деп түсінеді. Ондай жағдай өте көп. Бәс тігіп көңілі хош болды дегеннен фәс болдыны көп естейміз. Дегенмен пандемияда көпшілікті жеңіл ақша оңай табысқа желіктіріп жіберді. Кірісінен айырылғандар букмекерлік кеңселердің тұрақты қонағы болды. Себебі саладағылар жарнамаға ақша аяған жоқ. Ал тығырыққа тірелгендер тәуекелге барды. Бірақ ұтқаны шамалы. Ал ойын бизнесіне былтыр 80 миллиард теңге түскен. Азарттық ойындардың, букмекерлік контораларының жарнамасына шектеу қою керек. Қазіргі таңда мысалға қарапайым сіз Сығанақ көшесімен төмен кетіп бара жатқан кезде министрліктер үйінің қасында үлкен экранда рекламасы жүріп жатыр. Яғни мемлекеттік мекеменің тура алдында бұны қаншама министр бар, қанша мемлекеттік қызметкер бар, қанша әкімдік бар, бұлар бұны көрмей тұр ма? Көріп тұр. Олар көре тұра оған шектеу қоймаса, сол жерге кіріп шыққан әрбір адам сол рекламасын көретін болса, басқа қандай шаралар туралы сөйлесуге болады? Биыл елімізде ойын бизнесі туралы заң шықты. Онда әр бәсті есепке алатын орталық салу сөз болған. Осыныс орындалған жоқ. Есесіне ойын құмарлар санала бастады. Кеш әрине, қазір 190 азаматтың құмар ойынға салынып кеткені белгілі. Будут проводиться социологические исследования. Лудоманияны әлеуметтік тұрғыда зерттейтін боламыз. Бірақ елімізде нақты осы мәселемен айналысатын ұйымдар жоқ. Онда санаудан пайда бар ма? Елімізде осы лудоманиядан айығудың өзі арзан емес. Жеке клиникаларда қызмет үшін қыруар қаржы сұралады. Наркологиялық орталықта емделудің бір айы 350 мың теңге. Оны жарты жылға көбейтіп көріңіз. Осылай бола тұра елде лудомания дерт қатарына жатқызылмайды. Демек түйткілдің түйіні әлі де күрмеле беретін сияқты. Мерей Мұратханқызы, Анель Еділқызы, Аят Дүйсенбаев, Ержан Рахманберді, хабар 24.